Merhaba, assalamu alaykum. Bu yerimizga xush kelibsiz. Har ikkinchi seshanba ertalab siz bilan uchrashyapmiz. Qanaqa o'sha yangi liglar, texnologiya bo'yicha, Unity Stream Technologies texnologiya bo'yicha va Skyworld Community yangiliklar bo'yicha uchrashyapmiz. Savollaringiz bo'lsa, marhamat, javob beramiz. Shu tarafdan, masalan, agar zapisda ko'ryapsiz, savollaringizga javob berishga imkoniyatingiz yo'q. Shuning uchun loji bo'yicha har seshanba ertalab soat 10 va kechki paytda soat 8 qatnashishga harakat qilinglar. Demak, boshladik. O'zimni ham tanishtiray, ismim Nadejda Rahmanova, Skyworld Community'da men master lavozidaman. Shu lohaga 2017-yildan beri sarmoya qilyapman. Eshitganimda сразу narigi kuni sarmoya qildim, chunki shu imkoniyatini istaganman. O'zimda komandamda sheriklarim, investorlarim o'sha 10 mamlakatlardan ortib o'sha dunyo bo'yicha o'zim o'sha 3 mutaxassislarga egaman. Shuning uchun stajirovkasini Amerikaga, Izraelga, Bolgariyaga, Sengi davlatlariga borganman. 50 ortiq xalqaro sertifikatlarim, diplomlarim bor. 5 tillarni bilaman. Shuning uchun komandamni xalqaro. O'zim biznes trenerman, psixolog va ustanovchikman. 2 farzandlarim bor. Xudoga shukr, ular ham menga motivatsiya beryapti. Ular ham shu loyihaga sarmoya qiluvchilar. Ularni ham bugun rasmni ham ko'rsataman, chunki haqiqatan shu loyihani juda yaxshi ko'ramiz. Va o'sha haqiqatan shuni kelajakdagi buyuk potensialiga ishonni bilan qatnashyapmiz. Shu webinarlarni o'tkazyapmiz. Masalan, mana shu rasmda o'g'lim Leonid Rahmanov o'shunaqa o'xshab webinarlarni har oy ingliz tilida o'tkazyapti. Mana biz mana shu yaqinda Belarusiyaga borib keldik. O'tgan safar sizga rasmlarimizni Dubaydagi ish safarimiz haqida ko'rsatganmizda, Sharjaga borganimizni. Endi bu safar va oldingi safarini Belarusiyaga borganimizni qisqacha bo'lsa ham o'sha rasmlarni ham ma'lumotini ham bermoqchiman. Mana masalan, biz ham shaxsan shu transportini ham Sharjada sinab ko'rdik, tropikalskiy unikarda, ham mana mana shu Belarusiyaga borganimizda Marina Gorkadagi joylashgan Eko texnoparkda o'sha ham safar qilganmiz, sayr qilganmiz, rasmga tushganmiz komandamiz bilan. Demak, bugundagi reja Skyway, ya'ni UST g'oyasi, turlari va afzalliklari, texnologiya o'zida qanaqa yangiliklar va o'zgarishlar bo'lgan, Skyworld Community bo'yicha yangiliklar, biz Belarusga borganimizni sayohat rasmlari va albatta savollaringizga javoblar. Xush kelibsiz webinarimizga. Bizning webinarimizga ham oldingi qatnashuvchilar ham o'sha qatnashyaptilar, oldingi zamondan qo'shilganlar, investorlar ham qatnashyaptilar, ham o'sha albatta yangi qatnashuvchilar ham bor. Ham sizga ham taklif qilyapmiz, yangi qatnashuvchilarni qo'shiling. Keyin sizga savollarni beryapti, siz esa javob berishni bilmaysizlar yoki ular sizga ishonish dan ko'ra mana ustozlarimizga balki ishonadi deb. Poytom albatta shunaqa webinarlarimizga olib keltiring. Biz mashhur loyihamizni haqida, uni maqsadini haqida, asosiy narsasini haqida bu yerda shu webinarlarda yetkazib beramiz, tushuntirib beramiz. Demak, nima deganini o'sha Skyway, ya'ni Unity Stream Technologies da yangi rebrandingdan keyin o'sha nomini bo'lgan. Bu o'zi transport, shunaqa innovatsion transport, yer ustida yuradiganini, da 7-15 metr balandligidan, uni asosiy 3 afzalliklari bor. Birinchisini tirbandchilik yo'q, chunki strechkasini yo'q, tepada joylashgan, da ham shu tarafdan xavfsiz, chunki odamlarni ham urmaydi, avariya ham bo'lmaydi, chunki o'z va atrofiga ham videokameralari bor, avtomatik ravishda boshqaradi, o'z vaqtida to'xtab qo'yadi, da o'sha человеческий фактор bo'lmaydi bu tarafdan, xudoga shukr. Ikkinchisini afzallik zaharlanish ekologiyaga, muhitiga yo'q, chunki elektr quvvat manbai elektrdan foydalanadi, haligini zahar tutun chiqarmaydi gunini va o'sha uchinchi afzalligini hech qanday chegara yo'q, o'sha qayerda qurilsa, qayerda qurilish xohlasa, hamma yoqda qurilsa bo'lar ekanda, har qanday manzarada, tog'lardami, cho'llardami, daryo ustidami, masalan, boshqa transportlar bo'lsa, haligina raqobatchilar, o'xshatadigan transportlar bo'lsa-da, Maglev bo'lsa, Hyperloop bo'lsa, mana temir yo'li transport bo'lsa, haligina kanat narugi bo'lsa,
Бошка транспортлардан көрі асоси шуав заликларны ва, масалан, Маглев, Гиперлу, улар факат текіз ерді құрылады. Бізіки дейсі манзараге фарк йок. Ва тезлігінеем, поездан арзанрок, самолеттан тезрок ұшы шынакасыны бұлияпты, да? Поэтому бұл тарафтан шумана заликларге еге, авзаликларге тұфали, бошка транспортлардан көрі, хакекеттан аджойып инновационны, Ишнарсаге оқшам енді бұн транспорт десе болады. Енді оны муалифіне Анатолий Юницкий. Оны машу ем көрсеті дегон биносыны біз боргеамыз, шаржаге боргеамызда. Ушардан как раз транспорт қатнайды пассажир ташы дегон, оны сенам көр дегон транспортыны да, как демонстрационный модель. Ушасыны у машу ойаге крих ел давамыда ғойап тұтып, ниятыны тұтып, бірнеше харакатларыны қылып, не ғойат ұша оматлы, муафақиятлы синовыны 2014 елді болды, қачам ашу Skyway асосландырылғанда 2014 елді. И ұшандан кейін, мана қозыр, мана сіз уже нәтижезіні көрішіңіз мүмкен, да? Узасыл, да, мана машу илгарисыны Skyway номысыны, Анатолий Юницкий номыға, машу муалифы номыға, айлантырылген Юницкий, струнной технологии Юницкого дегенаны, да? Она как раз шу джойгер борганымыз, Юнивит Юрген да выше видеосын өткен сапар сізге көрсеткенмін, я? Холас бореген, зореген нарсам. А шу, качо масынан ананвареке 2014 елда шулы оқыге кушылгенда, хали хич кандай транспорт йогады, хали хич нарсам а шу даласыда құрылмаген иди. Факат битта ғойасыге шу транспортыны қылайлык, шу ғойасын амалге ошыртырайлык, фантастически нарса реальны бүлсін деп, кем біз білан бұны шу ғоланады деп, им көнет бергенлар Анатолий Юницкий. 2013 ел декабрда. Имана 2014 елден бошлап, уже машу экотехнопарктан территориясыны олынгенлар, и ушарда құрылыш бошлагенлар. Біз қачо машу Белоруссияге боргенімізді, қамысы өз күзларымыз бұлан көргеніміз. Шын үшін қачон сіз әтепсізлер, қачон бұлады, қачон нихаят фойдасы көраман, қачон құрылыш біткізады деп сұрайапсізлер, өзіңіз, қовленгізіні, еліп-еліп құрылыш біткізмайапсізлер. Шүрдейсі, шына кәкетті, глобал мекиосы да, бұтын дүниеде гитар көтілген доғаласы құрылыш ниеті бұлан көйілгенлер лоғысыны, конечно, бір күнде құрылмайды. Бір елді ем құрылмайды. Мына уже 6 ел, 7-ші ел кетіпті, амму анча көп нәрсалар қылып болгенлер. Атаге битта этап қолды. Шуне үчін маслан вар әке шунчы елді вамада сабыр білан юрген иді. Енді кем яңгі күшілгенлер, сізге онча көп ем сабыр ем шартмас екен. Озгені қолды қамысыны оқырге кетші біткізішке, еткізішке. Мана маслан машура сымнарген қаваз қолгамыз. Анвар әке Беларусияда 0 километр ұшлап түргеніні борғым келді, мен емші Беларусияге борачы дейм. Мана авалонасы бұлды Дубайге борыш, машы 0 километрдегі тіпідегі расында ұшлаяпмыз, шарықта, құрылышырды бошланады. Ва мана июль ойда біз Беларусияге борып, құдды ұша 0 километр йодгорлігін Анвар әке ұшлагенені біз емішлап тұрды. Наргиз сапар, сізге ұшасын расымны ем қойаман, чүнке хакикеттен көп расымларыны, хамысыны сізге бірденіге көп көйшіні хам үлгірмадым, хам сізге мұша бір сот үшіні анчан арсы еткізі берішім керек. Жүне үшін қыскетше, қыскетше бүгін дегі сафарымдегі ем расымларыны көрсетіме. Енді масылан әтті бор берсаңыз, білсаңыз, балке кемдір білмайды. Анвар әкейонада и уша Марина Горкеге бұрып, ташриф бұйырып, машу хакикатта шу транспорт бізді ем Узбекистанды құрылса бұларкен, құла сай чықарды, чүнкі хакикаттан зор екен транспортыны. Узы Марина Горкегда, қозырче 5-ті трассаларыны бұр, иқтасыны, яны құрылыты, бізге ем насы бұлды, күрішіні, зал кетірек сізге арасыны ем күрсетамын, биттасы ем бірінші махали лойха, бір километр тахминан, Әлігені балық тұтуфчылар үшін, ұша ічкі шынака лоғасыны қылгенлер. Ұша әрді Unilight моделіні үргізады. Ұша сыны как раз біз тұрдығын әйкі ойлары да, ұша дамалы дұғын коттеджлары да. Ұша әрді как раз юнада, как раз станциясыны
құрылгенлер, нұрасымен көрсетімен. Шаржы дайса, үшті трассыларыны, біттасын ұжы біткізген, іктасын ұжы 2,5 километрлі кірголт танкеріне пораларыны көп қойылген. Енді қозыр факат троссылар тейпада қойылген нәтижені бұлса, все ұшы беймалыл ұшасынаян біткізгеніне деса болады. И транспорт, оғыл транспортыны, пассажирскиям, юкли транспортыныям, юргізіш бошланады. Узы аслыда, көпчілік сұра яптылар, мана Узбекистанда немаге құрылма япты, бошке давлатларда қайырды құрылады, қачон құрылады, немаге құрылыш қалем бошланмапты дейіп. Узы аслыда бітті километр құрылышыға, орташа 4 миллион доллар керек бі қолады. Яны бұ бошке транспортлардан көрі, асфальт юлы білан, темир юлы білан, самолет юлы білан, маглев, ғалеген шу транспортлардан көрі, бір мечедан барабар арзан рок. Масламана гиперлов маглев бір километр құрылышыға 100 миллион доллар кетіркен. Метро ям құрылышыға бір нече миллион доллар кетады. Бұндан көрі мәні бізіке транспортымызны құрылышыны жүді ауырзан ұрокке түші әпті. Енді бұл қақиқаттан мақсадыдан болғылек, табиатыдан ем болғылек қайырды құрылады, қанча көп одамлар ташриф бұйырады, қатнашады бұндан болғылек. Орташа мәні бір ярым ел ұша ішке кетаркен, ұша құрылышыға отды бітті проектіні. Поэтому машу хакикаттан Узбекистанда ем құрылышы үчін машу пулыны ем топланыш керек. Агар хамалар біз мана еғіп тұрып делік Узбекистанда 33 миллион олдымларыны ахолы. Менімче қозыр уже 36-та бұлды ем. 33 миллиондан хатя бі хеч умасам 10 фойз бұлса, 3 миллион олдымларыны. Хамалар 10 доллардан тікіланса, мана уже 10 километрлі ел тахминен құрылса бұлар екен. От дейінерсе, мәне пробка, түрбәнчілік юларыны, екі экскурсионы қайырды, іскі шахарларыны бүрсе, екі табиат ічіде, тұғылар ічіде, қайырды, мәселен, от дей юл құрылмас екен, самолет юл құрылмас екен, мәне беймал үшін әкі юлдайым құрылса бұлар кен. Хам құрылшыларға, мәне акционерларға, катнашовчыларға, сармай құрылшыларға фойдасы чықады дивидендлар тараптан, хам мәне савоп иш қылып, ұзыны мамлакатыда шу юл құрылышыда қатнаштыңғыз, мұхым рол ойнадыңыз деп құсыбланады. Мархамат қатнаша әлі көпчілік одамларға мұны еткізі берін шүнтір берін. Қозырча мәне мұны синоф еткізі шыны, қамысыны сертификат олышыны, қамысыны халқылы шыны бұйча, білесізлер, ікта жоларда синоф марказларын құрылғанлар, біттісіні Марина Горкада, Беларусияда, мәне біз яқында бұрды ғон жоларымызда. Ва мәне Шаржада ги, Дубайда ги, синоф марказларыда. Оларға январда боргамыз, мәселен, шыны үчі мәне ұшайырда шакылантырылған қылынғанлар, Баташриф бұйырген мехмонларға бұны көрсатылады, делегацияларға көрсатылады. Олар кейін мұхокама қылып, шартнама тұзыш бұйыча, хал қылыш бұйыча, таклиф номалар бер яптылар, ба компанияларымызны, азоларыны, вакилларыны, бошлеклардан бірі. Олар бұр яптылар, хал қылы яптылар, санап чықып, хакекетті, машынака шу шахардан шу шахар кеча, шу жойларда шынака транспортымызны құрылса бұлар екен деп, ұхақама қылып, имасынан яқында білесізлер, январда 4 шартнама тұз олғанлар, ұжы олдыңгісіні ішларын қылып бұлғанлар, олдыңгісіні закавод пұл масаласыны қалқылынғанлар, ұтказ олғанлар. Енді мана құрылыш қақиқаттан бошланғаннан кейін, Элон қыламыз қайси, Осио ва араб мамлекетлерде ұжы құрылыш бошланды дейіп, білесізлер, IPO-ге чықыш көнче, 15-ші етап біткізіш керек, дивидендлар олышы үчін иса, 15-ші етап кеям, IPO чықыш кеям, күчінеям шарт болмайды, шыны үчін мәне дивидендлар пассив дараматларге имконият ертерок түшады. Шыны поэтому мәне мұзгені сабыр болайлық. Узыңыз білесізлерді, мәне бір қанча халкару тақдыматларда, күргізмаларда қатнашкен, 21 та халкару күргізмаларда ең қатта фойдасыны ұзы асылыда нәтижалы, самарәлі нәтижалар болан. Айныңызда машу Дубайдегі 2018-ші елдегі, 2019-ші елдегі
Кургазмада, качан шейхлар, дуба шейхлар, кургянлар, хакикатан, бізді ян құрылса болар екен дейп тәкліп қылгянлар, ва бұнын кеймені шаржыда құрылыш бошланды. Ва худу шаяна Дубайдегі экспо 2020-да халегені тағдымыты да кургазмаларда. Юстадан ортық халкаро вакиллардан, халкаро делегациялардан біздің марказымызге шаржыге келгенлер. Олар білан, бір қанчалар білан шартнама түзілгенлер. Ушайырге борып, халқылы мана қайырдан қайырге кече құрылады дейіп, мана тәклиф қылынгенлер. И хозыр ұшан анықла, амысыны ұша таздықлан яптылар. Өз асылыда 86-та патентларге иге білесізлерді. Шыны үшін қачын кімдір әді епті. Бұл хақиқи ме, қонуни ме, бұл бүлідігін нәрса ме, кейін. Мана машуз халқару сертификатлар, халқару тағдиматлар. Шына кәйкіта жоларда ұжы құрылыш, диярлі біткізгенлер. Яна қанака, как это, хсобот, да, избот, яна біріші керек. Өзіңіздер білесіздер, қазіргі заманауи транспортыда шунча көп муамалары бор. Асылыда транспорт муамаларына өп келтірішмас, муамаларына ечіші кері. Олар еса шу өпқауыны зағарландырдығын, тірбанчылықларыны, мана тұсықларыны, ұшы қиыншылықларыны бұлан өп келтірдіған бұп кеті яптылы. Бұнан ташқар өпқауыям қалақ бір яптылы. Юлар масаласы ям, ұшы анча нарсасыны ям. Манзарасына ем халақ бір яқтылар, бітті жөйден бітті жөйге еткізі бірішке. Енді масылан, біздің технологиямызны ұша Unit History Technologies, Юскай ем, білесізлерді, Юскай бұл Арабистонда шаржыдегі ұша компаниясына құрылышыны, Unit History Technologies бұл Беларусиядегі транспортыны, ұша Искиномыны Skyway, ұшасыны асоси ечімлеріні қанаға тәкіліп қыл яқтылар шонарсасы үшін, білесізлер бірденіге бір қанча муамаға ечімідір. Арзон, тез, экологик, хавсыз, чироли, қарқандай манзарада құрылады, тежамкор, замонави, құлай, табиатке мехрибуын, сізге молеви ва географик еркенлікке олип келтіріш имконыдыр. Шуны нарсасыны қайлы ям кімдірге тәкіліп қылышыны ям. Қалием шыпқаланы әмсіз мүм? Қалием ұйлап тұры бұләді мекен, еқ мекен дейіп, күтап тұрай мекен дейіп айты әмсіз мүм? Тез кірісіні бөліші керек. Шыны зор нәрсесіні. Әне ұстазларымыз шақсан бөргенлер, видео көрсәткенлер. Өзіміз вебинарды әм қатнаштық, видеоларыны көрдік. Мана сіз ем ұшы видео көрінке, қызықсаңыз қандай қылынады, қандай лоуқайға құшылады, қандай қылып шы лоуқаны қуватлашып, өзіңізіне молеви вазиятыны тұғырлансаңыз бұлар екен, башу үл құрылыш орқалы савып еш қылсаңыз бұлар екен деп, сізге түшінтір бераман, мана телефон. Все, одан қызықса түшінтір бересіз, қызықмаса, кереге маз, бұлады мекен, бұмаса, че, ешон маймен дегенлерге, хоп, вақт келгенде көрасыз. Ешонсан көрасан, масалан, курсам ешон аман дегенлерге, шынака дейіп түрінлер. Хоп, белесізлер, худонима деген, ешонсан көрасан. Мана хакикеттен шуын чейіл дәвімеден бар әкен, орзу білін тұтып, ният қылып, мана іш оныып, ұзы 2008 чейілді борып, ұша бірінші пассажирлардан бірі біттесідір еді, сенап көрді, бізген видео келтірді, хавас қылып, мана бізген насып болды, іш оныып, ният қылып, бізген Беларусияге бордік, борып келдік, бізген Дубайге бордік, борып келдік, көріп тұрдық шу транспортларыны. Іш оныш керек, хакикеттен, яқшы ният ярым олды, елады көн? Мана машурасы мені ем бірінші марта көргенде, хайрон бұлдым, хакикеттен, каттасыны, грузовикны тепеге көп көйгенде, мана бірінчісіні синовыны еді, 2014 елден Качонскайве бошланды, бұндан олдың совет дәвірді, бірнеча тәкліфлар еді, Москваге масалан ем сенап көрішті ем бошлагенді, ама ұшапатыда, Замон, одамлар, давлатлар, хали шу имконетке тайор масады, хали эртайды. Леге мана эсталеке шу имконет колды, ва бу тарафтан 2014 елда бірінчі ишонген инвесторлар ким машу лоханы куватлашайлю, хакекеттен факат грузовик немаз, машу компьютерда кылынгенлар модельларны ям амалге ашыртыралю деп куватлашкенлар. Мана біз Беларусияге борып, көрдік, машу нәрсесіні хакикеттен бор екен, зор нәрсе екен, деп
Юша сына музейгем кірді. Ушарды бірінші сармай қылывчылар, инвесторларге потолок тетепеда исімлар езілгенлар. Улар номыге дарахтлар устыргенлар уша шахсан номларыны ездырын. Чөнки хакикаттан улар уша пайты ишенгенлар. Качон хайлы хич кандай модель амалге ашырмаген. Масалан, машу сезге курсатыдыгон расымларыны бу компьютерны графика дегимаз уже бор нарса, уже айлантырыдыгон, амалге ашырттырдыгон нарсаларды. Улардан уже біз кул билан ушладык, шахси козларымыз билан ушлап турдык, ичида утырдык, айланып юрдык. Да? Узы аслыда мана 16 хыл транспортлардан, узы аслыда 13 хыл Тайор бор сертификат утылганлар. Хозыр мана 11-тасыны берди узылганлар. Лекин машу бір ел ичида уже яна екта кушымча модельлер ям ясатылганлар. И уша біз заводке борганымызды шахсан көргеніміз. Мана транспорт, юкли транспортыны бор деп, узынгыз ян билесызлар да, юкли транспортыны юниконт бор, 40 фут и уша 20 фут бор шаржыда борганымызда мана уз кызларымыз билан машу көк рангли юниконт курды. Беларусияга борганымызда машу көк рангли юнитрак курды. Тез юрдык он экен, вообще хакыйкатта олар атала биз үчүн уну токтотуп, ушлап туруш үчүн, куруш үчүн да хамма нерсесин. Улар автоматик ревиште погрузка, загрузка ям кыла берди да, мисалы юнитракны. Эң биринчисинин модели са бу юнибайки да. Сейчас они у них хозяйка гите кширилген, избутленген, тезлигине 102 километр, но он это не делает, как сказано. Айнан шу модели на биринчисине, та, как это, кургазмаларда катнашкенлар да, Сингапурда, Россияда ги транспортларда уша кургазмаларда, и мана Арабский Эмиратларда да, кайрда улар хакикаттан кызыкенлар, и машу бизда курулсун деп карор кылганлар. Машу юнибайк модель иди. Хозыр эсе мана эң свежий яңги модель бу юнилайт да, унысы шуна качиролигини буялганлар Марина Горкада. Акварель деген экопарк бор, экотехнопарк йон-майон, джамы машу 168 гектарли майдонаны. И ушарды катта колларны бор, ушарды балык устырдыгонлар, балыкларны устырдыгонлар, джойларны ян бор, и бемалол балык тутмокчы болганларга, бадам олыдыгонларга ян, шынака ахка-бахка бір нече километр пьода юрыш урнада, машу трассасыны, янги трасса, янгил трассасыны қолыпты, и айнын машу моделін ям қылыгарлар. Сары экранли буялганлар, машу худы қоласа, расымлар яқынды чықыды, біз заводке борганымызда. Ушарды расымдаги ян, шу транспорт чықса ян, сізгем көрсетаман. Балки салки чырок ям көресізлер, качу официальны янгилик чықады. Машу біз тарихтан эр тарок озгені көріп турды, официальны янгилик кеча. Узы асылда мана каран, бірінші фестиваль да 2016 елда, 23 апрельда еді да, оны 7 ойдан кейін уже бірінші пассажирлар катнашыш бошлагенлар. 2020 елда еса, уша карантинге туфали, пандемияге туфали, онлайн оркали да, мана каран, пандемия коронавирус качан еді. Онлайн оркалы өткізгенлер. Тахминен 50 мың та адамлар қатнашкенлер. Да? Кейінгісіне экофест 2021-сіне мана 100-тадан ортық делегациялар ташриф бөргенлер айткен. Мен көзсізлерге да. Ушардан, чүнкі Дубай Экспо 2020-де қатнашкенлер. Ушардан хакикаттан көп адамлар қатнашкенлер. Мана уша бошыдан бірінші тарихи рәсімлеріні Качон Анатолий Юницкий 2018 елда Арабистондагі шейхларге көрсеткенлер, модель көрсетіп, бір паст бір елден кейін, бір ел вақт өткізгенден кейін, мана уже амалге ашырттырылганлар машу модельлеріні. Мана уже бұляр екен, мана біз ічіда юрды, хакикаттан 400 метр бір секундар жинг. Вот так тез етіп келдік, сез мастан, да? Чыда кондиционер, ташкарда исы, и чыда маза, еры бульды. Узы аслыда шу транспортыны хавсызлигіні, экологик бульганлигіні, тезлигіні, тиджамкорлигіні, кулайлигіні, ажайлибігіні, хаваз кылып, кушылып, хар елы имкон дарачагеча яна ва яна куватлашып сармай кылыяпман. Хам шулуха не тезрок биткасун, хам узым келачагымда, узларым учун, узым учун, фарзанларым учун, келачакта молави вазиятни ям тугрулашым учун, машу тарафтан ям
Акитмашу уша харакат кылыпман, шул оқыда сарымай ичи бүлүп катнашыпман, хаманы сизге спикер сифатыдан маалыматтарны жеткизип бериятмын да. Өзүңүз мана билесизлер да, буну жүдө катта авзаликларны тежамкорлук ва тезлик. Имана айтыбор берсаңыз, хакыкаттан мана самолеттан дээрли тезлигини бөлөдү ушусуну, а нарх эсе анча арзанроо бөлөдү. Пароход эң арзан болсо ям, и то биздики транспорттун андан ям арзанроо түшөт. Аму пароходники анча вакт ичинде жеткизип берет. Бизнес ям скинаштырат, кошо анча көп жойлорго кеч коласыз, агар факат пароход торкали сафар кыласызлар. Хаммана машырда башка ракабатчылардан көрө, монорельс, маглев, гиперлоптан көрө, асосий икта авзаликларына якын мына вебинар башында эме айтканмын. Нарктан мына 1 километр курулушуга орточо 3-8 миллион керек болуп калады. Кошкаларга эсе 36 миллион, 106 миллион, 100 миллион доллар кетер экен 1 километр курулушуга. Ва экинчи катта авзалик, эч кандай курулуш үчүн чегералары жок. А масалан, коганларга факат 8 жерде бөлүн этот курулады. Биздики эсе анча катта манзара болсо ям, курук жерде, сууларда, чолдорда, тоолорда эм тикис массивлер жерлерде ям курулса булар экен. Көрүпсүзмү шунча көп авзаликтери? Масалан, мана жакында ошо шоу өткөзүлөт, этот нарги жылда өткөзүлөдү. Шунинг үчүн уларда эм катнашыш үчүн жакында ундан менеджерлер Mobility Live Middle East деген халигинин кургазмада менеджерлер келгенлер да, Савмия Елапа и Оливер Бур. Улар хам ушу шаржадаги ушу вакилларын ташриф буйрушка ямана как это экскурсия кылынганлар да, машалан Мухаммед Бани Хамман и уша Сандри Буикпети Якуп Альтах Тамуни да. Улар машу курсатканлар асоси машу шаржадаги курсатмаларны да, бизикиларны тропический юникар машу юнилет моделины, линейный город Чизма шахарыны моделины макетыны и диспетчер марказыны. Плюс машу 400 метрли Синов Крыдыгонын сайырыны ям өткөзгөндөр. И ошо кийин карор кылынса, мухакама кылынса, шу кургазмада ям бизде ям катнашыш мүмкүнөт болот. Кийинки бахорда ошо жерде ям бир канча яңы адамдар, мехмандар таанышат биздин лоохабыз менен. Худо кааласа. Азыр да машу тарых куны дегенини да ошо машу 2015 жылда 12 августта машу капсула времени деп и машу инди башланады экотехнопаркта курулушуна куны иди. Этибор берсаңыз машу чап тараптан Алексей Суходов, Ирина Волкова турады да, башликлардан уша комитетидан раислардан биттесидирлар. Улар билан мана хозир сизге расым көрсөткөнмүн. Айнан шу жойну канака өзгөрдү. Шу 5 жыл ичинде сизге расым көрсөткөнмүн ва яна көрсөтөмүн. Биз июлда борганыбыз ушу Белоруссияда шахсан өзүбүз кызларыбыз көргөнүбүздү шаржа деген ушу көрсөткөнмүн да сизге биздин сафарыбызды. Поэтому мархамат машу сизге анча көп кунятлар берипмиз, көрсөтүпмиз, жаңылыктарды айтыпмиз. Яна канака саволор болсо мархамат бемалол сабаларны жазыңдар, мына жообторун беремин. Хозир мына билесизлер, 4-чи уша трассада, огур трасса дейлади, чунки огур юкли транспортуну и огур пассажирский транспортуну жүргүзөт ушул жерде 2,5 километрли да. Мына ушу анкерный опоролор курулганлар, Кырголтук анкерный опоролор. Эми машу тросларны, ушу торларыны чузулуп туруш керек, и кийин бемалол моделлерине жүргүзөдү ушу адамдар ям сынап көрөдү, транспортун ям сынап өткөзүшүн башланады. Бундан тышкары хозир мана Абу-Дабиники 30 километрли жолунун курулушу боюнча тендерде катнашыпбыз билесиздер да. 30 компаниялар катнашканлар башына хозир финалга 6 компаниялар чыктылар. Ушалар ичинде биттесидир бизики. Да, худо кааласа тендер ютуп калабыз агар. Мындан эң көпрөөк адресный проекттер болот. Мындан тышкары Абу-Дабиники мутахассислар менен ва ушу как это правительство
давлат вакилларге ям курсатылгандар, машу уч хыл курулдыгон таклифларны, да, уша учта жойларга, ушасыны канака нич пул кетаркен, канча вакт кетаркен, канака курунаркен, учта таклифларны еткезип бердилер, ушасыны ям озыр хакимият, Абу-Дабиники хакимият, қарур қылса, ошардан құрылыш бошланады, Худо қаласа. Мана біз Дубайдаги борганымызда расымге түшкенімізді мана көрсәткенмін сізге. Тренерлік сифатыдан мана оғыларымыз бұна борганымыз. Каттасы оғылым Леонид Рахманов инглис тілі дашын оқшап тренерлерін өткізеді. Мана кішкене оғылым ем хам сармайы қылганлар білесізлер. Бізді пакетлары борда, болар үчін ем шунака имконият берішіңіз мүмкін. Уша стандартный пакеты данкура, а болыларге сал купок улышларны пакетыге берулыту. Поэтому бемалы ушына кэм куниятыда я фойдаланышынгыз мүмкін. Мына ушарды расымды ечеде түшкенміз. Бу шаржыдаги расымларны, Беларусидаги расымларны я бүгін курсатаман сізге. Мана машу Беларусияге борганымызда, билесізлер, Skywalk Community азоларымыз, хамаларымызда, и ушарды сізге шынака имкониятыны бор, хархыл тренинглар бульсалар, мусабакалар бульсахан, кушылса булар икен. Шыны учу, мана машердеті бор берсангіз, мана 44 кишіміз боргамыз. Масалан, Кыргызстанда 16 кишілар борганлар. Узбекистандан иса, мана біз 3 кишіміз, да, мен оғыларымыз бұна боргамыз. Качон біз сізге имконият беріяпміз, качон асоси чатыда яңгеліклар чеке яптылар, хабардор болинлар. Конечно, бұны учу рус тілі ян білешінгіз кера, амо сіз учу мана узбек тілі да вебинарларымызда ян яңгеліклар, хабарлар, такліфлар ям айт япміз. Охырда ям сізге ям яңгелікларны, қанака имкониятлар ям бор, пакетлары, акциялары нема бор дейм. Бұны ям албатта айтаман, охырге гече отырсаңыз, ішітсаңыз. Поэтому хабардор болинлар, фаул қатнашинлар. Мана біз атайлап, мана өзіміз командамызда, онтадан ортық мамлакатлардан партнерларымыз, сармайчылар, ұшалы оқыға сармайчылары бор, ұшалардан ічіда, ең фаол, машу торта мамлакатлар, Өзбекистандан ташқары Гайана, Нигерия, Филиппина и Эфиопия. Оларны мана атайлап шынака байроғыларыны көп күйіп, и ұша Беларусияға борганымызда, мана оркамызда как раз ұша экотехнопарк тұрыпты, ұша трассалар ям көріне апты, музей ям көріне апты. Бұ тарафта иса мана как раз қатта ресторан бор, Мазалиевқа тәрлініні. Ресторанға келедігі одамлар мана бемалу ұшаны ям көрі аптылар, транспорт юргізішіні, сыны өткізішіні. Кем қызыке апты, машу ям көріп тұрайчы деп, ұша навбатке үзіліп, как это олдынан мана навбатке тұрып, көріп тұрышыға экскурсия сифатыдан ем, борышы имконияты бор. Мана машу оғылым ем сізге мана курсат япты, өзі шақси күлбі ұшлап тұр япты, бұ юкли транспорт, уже мана бор екен, зор нарса екен дейм, мана шақсан көрдік, да? Бұ өтіт юкли транспортыны күм оқшап, сұйу қоқшап, майды чүйден нарсаларын оқшап, автоматик рәвіште погрузка-загрузка қылып, и юргізады, да? Мана ұша қалегені музейді ішіде айттым, көбірінші инвесторларының есімлеріні потолок тіпіде езілгенлер еді. Машырасында ем жүді қатты лидерлер, ем Олег Тарасов и Алексей Наумов, да. Масыла вот олар өзінің есімлеріні күрсет епті ұшарды борлігені. Анвараке ем Расулов үшені, расымларын ем бор, есімлерін ем бор еді Анвар Расулов дейіп. Ұша езілгенлер, чүнкі бірінші инвесторлардан біттесідір еді. Мана машырды ем сізге рәсімге түшіп, біз айнан ұша ұзоқта көріндігінлер, еті бор берсәңіз, ұзоқта мана как раз ұйлар тұрыпты, мана қызыл ұй, көк ұй, как раз біз көк ұй тұрыпты, сары ұй, да, масылан Кыргызстандаги лидеріні патила, ұсары как раз ұйларды ұшырды тұргенлер, бір неча ұша дамылыдығын жоларыны бор ұшырды, и айнан шуырда мана еті бор берсәңіз, ұң тарафтан, кішкене станция, мана Зинапай ем көріяпсіз, ұшарды как раз Юнилайт, сізге олдынгі расымларыны көрсаттым, да, ұша вебинар боршыдан Юнилайт юргізеді ұшарды. Машу дамылы дүгін жойлардан, машу ойларда тұрдығын мехмунчыларге, мехмунларге,
балык тутуп дубон жолорга, ресторанга, машу 1 километрли бемалол уша тайор юл булады да бизне трансысыны синап курсун дейм. Аслады пиода юрсангыз 2,5 километрли юл. Чунки манзара хакикеттен кетта 168 гектарли ерда. Мына машинака трассасын, еңгіл трассасыны көрілі епті. Еушарда как раз тросларын көйеді. Оркеда еті бор берсаңыз, как раз балық тұтуды гонлар катта-катта көл бор, ұшарды балықлары бор. Енді біз бұндан ташқары, экотехнопарктан ташқары, біз завод кен борды, как это, производство, да, ішлап чықырды гонда, мана тепіда СВ езілгенла, ті бор берсаңыз. Ушарды ичида кырдык, яқында расымларыны ем чықады. Ушарды бізге расымлар білан, как аппарат білан, фотоаппарат білан, камера білан кырышны рұқсат бермегенлер. Узлары расымге олгенлер. Ушар расымларыны чықышке, чықыштан сізге курсатаман. Бұндан ташкары бұйырды, хозыр тайорлыгын екті расымларыны бұр, ем курсатаман. Ичида кырдык, бір неше саволларге жауапларыны олдык, ургендык, біліп турдык. Масалан, мана машу моделіні, машу адресный лоухасыны бойынша білесізлер, да, Арабистонда ва Араб Эмиратларда мана курылмокта, и ушаны заказыны мана айнан тезлигіні гапмаз. Айнан хамма йогыны мана Дубайды бір қанча манзарасыны чиролі бор уйларыны, небаскребларыны, каттабиноларыны курылган ку, уны албатта хамма йогыды курынсун деп тепадан. Машу метродан кура мана анча курынмайды. Бұндан кура шунарсысыны курылыты, хамысыны ушы атрофдеги көрінсін дейп. 25 кіші сығады машу моделіні құды қоласа машу уже адресный проект дегеніні. Демек, бұны үчін уже біз емаз заказчикілер берілгенлер пулыны. Енді бұ качы юргізіш бошланады, туристлар мұны ічіда юргізіш бошланады, компанияге фойдасыдан 20 фойз бізге түшеді. Нема дегенінің фойдасыдан 20 фойз. Машу одамлар қатнашыш бошландылар, туристлар қатнашыш бошландылар. И уша қысып китоп қылынгенде, харажатларге, уша түшудігін пулидан, харажатларге оп қойып, яна бұ транспортын онынан ревозлантырышыны, күчай тұрышыны, яна оп қойып, да ревозлантырышыны. И уша қоғанының қысымдан 20 фойс уша, қоғанының нема фойдасыны қолады, 20 фойс ушасыдан, мана дивидендлар сифатыдан улуш дорларге, таркатылады. Шының үші қали 15-ші етап бит кәзмаса қам, IPO-ге, биржеге чықмаса қам, бізге уже дивиденд орқали фойдасыны келеш бошланады құды қаласа. Да, пассив дарамат құсыбланады. Узы асылыда, масалан, мана шу шаржадеги марказыге бір нече делегациялар келген бар. Машу атеге ярым ел үші, да, экспедеги Дубай Экспо 2020-да вагдавымыда 100-тадан ортық делегациялар қатнашкендер. 100-тадан ортық. Шу үчіда, масла мана Бразилиядан хакимлар, 15-та хакимлар келгендер. Вьетнамислардан 150 текшілер келгендер. Білесізлерден вьетнамислар ұшарды ем құрылыш бойынша ұжы бойышкендер. Халқылынгенлер. Хозыр хакимият білен шартнама тузыл япты, пул масаласы халқыл япты, худу қоласы ұшарды ем құрылыш бошланғаннан кейін, яна бізге фойдасыны дивидендлар сифатыдан келеш бошланады. Олар ұзылар машулы оқаға миллионлап-миллионлап тиклан япты пулыны, вьетнамислар. Чөнкі хакикаттан шулы оқасыны бұтын дүниеді бұлсын деп құватылаш яғдылар. Қар қыл мамлакатлардың адамлар мана қатнашкенлар. Мана масалан свежі сізге месоларыны көрсеті, машу ойыда қатнашкенлар. Индиядан масалан министерство туризм, Индиядан туризм министрлардан келгенлар ұша адамлар. Бұндан ташқары Индиядаги мутахасислар, қар қыл университетлерден ютуқ олгенлар, ұша талабалар келгенлар. Ва узы Арабистондаги мамлакат, Арабистондаги эмиратлардан уша ең замонави, как это, талантливый, да, юту қолген ешларны ха мана ташриф бұйыргенлар, күріп тұргенлар, да, мана бұ ең свежі мехмонлар. Узы аслыда нема үчін машу делегациялар қанака фойдасыны, оларге нема кереге бор келішіні, курсатшыны. Қанча көпірок адамлар келса, шу синов марказыге, да, курсатма марказыге, синап курса, шақсан машу ұзы көзлары білан курса, шунча дәрежегеча оларда қызықыш болады,
va o'sha o'zi mamlakatlarda buni qurilsa ham bo'lar ekan deb уже muhokama qilsa bo'lar ekan. Chunki ular o'sha ichkariga kirib, taqdimotini ham ko'ryapti, kompyuter taqdimotini, shartnomasini ham tuzish bo'yicha muhokama qilyaptilar. И keyin mana taklif qilib, o'sha biziki vakillarini o'sha mamlakatlarga borib, уже aniq sanab chiqyaptilar. Qaysi shaharda, qaysi shahargacha, qanaqa qaysi bir ko'rilsa bo'lar ekan deb hal qilyaptilar. Mana masalan sizga ham stansiyasini ham bitkazganligini ko'rsatdim, ko'rsatyapman. Undan oldin mana ko'rsatdim qanaqa o'sha liniyalarni, tepadagi torlarni chizilibdi deb ishlarni ko'rsatdim. 2,5 km yo'lini, da o'sha bo'ladi. Xo'p, mana masalan Qirg'izistondan vakilini, parlament vakilini deputat Sharipat Majitova ham qatnashgan. U o'zi ikkita transport kompaniyaga ega boshqaryapti. Bundan tashqari Modern Style Qirg'izistondagi qurilish kompaniyaniki generalni direktor bo'lyapti. Va o'sha shu narsasini o'zi shaxsan bo'lib ko'rib, savollarni berib turib, hokimiyatlarga, Qirg'iziston hokimiyatlarga yetkazib bo'ldi. Oldingi safarda chatida Anvar aka sizga video ko'rsatganlar Qirg'iziston davlat hokimiyatlarida shu muhokama qilganlarda ko'rsatganlarda qirg'iz tilida televideniyada buni haqida ko'rsatilganlar haqiqatan bor ekan, qurilsa bo'lar ekan, bu bizni Qirg'izistondagi biznesini kuchayadi, kuchaytiradi, rivojlantiradi, turistik masalasini ham ko'paytiradi deb muhokama qilinganlar, qurilishi bo'yicha tasdiqlanganlar. Eng xudo xolasa mana Qirg'izistonda ham qurilish boshlangandan keyin mana nima oson bo'ladi biziki o'zbeklarga O'zbekiston bo'yicha buni loyiha haqida shuni yetkazib berishini. Mana masalan Qirg'iziston liderlari Patila Ismailova o'sha eri bilan Talanbekeri bilan Anatoliy Yunitskiy bilan birgalikda mana qatnashdi. Ham mana yonida ham tarjimon i o'shasini vakilini ko'rsatyapti-da i mana Ma'rifat Sharipova deb o'shasini rasmga tushganlar. И bundan tashqari mana sizga ham taklif. Bilasizlar, shaxsiy kabinetlarida hammalarda shunaqa imkoniyatini bor. Partnyorim degan joyiga kirsangiz, instrumenti partnyori bor. Instrumenti partnyoriga bo'lsangiz, o'sha yerda har xil lendinglar, vebinarlar, prezentatsiyalar, 360 gradus turlarini chiqadi va mobilni ilovasini ham chiqadi-da. Va o'sha ichida referral linklar ham bor, referralni ssilkalar, havolarni bor. Bemal mana videosini ko'rib turish uchun mana kopirovat ssilku bossangiz, i o'sha kopirovat ssilkaga bosgandan keyin mana kimni taklif qilmoqchi bo'lsangiz, o'rtoqlarga masalan mana Telegramda shunaqa imkoniyatini bor, bir daniga 40 taga, 50 taga odamlarga shu jo'natishi mumkin ekan. Videosini jo'natib, tagida mana shu уже ссылкасыны бойынша бергелекте кетеді. Агар одан қызықса, регистрация қылай десе, сізні командаңызге кіреді шу реферал хаваласын орқылы. Саваларыны бор болса, мана мархаман, бізді ем үш сұрасы шыңғыз мүмкін, ұстозыңызді ем сұрасы шыңғыз мүмкін. Плюс білесіз, яқында Руандаген таклиф қылыңғанлар, үші халкару тақдымот ем борыды, да, үші Африкада ем, бұны ем көрсеткеніміз шулы оқысыны. Има шу Юнилайт, има шу Юникар үшісіні. Емкөніні таклиф қылыңғанлар, бемалу бұны құлыса бұлар екен дейіп. И үші Лисоттыда 1,5 километрлі үшісіні. 1,5 метр балантлигиде жойлашкан, асосан тоғли жойыны, и как раз ушайрда осон логистика болиши учун, осон одамларга битта жойдан бошка жойга еткезиб бириши учун, мана бемалу шунака имкониятини берилганлар бизни транспортимиз оркали. Mana mana shu ham Skyworld community'ga borganimizda o'sha Belarusiyada rasmga tushganimizni sizni rasmlarni ham ko'rsatay deb mana mana shu yana rasmlarini 44 ta kishilarimiz borganmiz. Mana mana shusini ham o'zi aslida Skyworld community boshliklari kim ekan deb mana generalni direktor Yunitskiy String Technologiesniki generalni direktor Nadejda Kosareva-da o'shasini mana stolda o'rtasida turibdi va mana shu yo'nida e'tibor bersangiz mana Irina Volkova, František Solar, Alexey Sukhoduyev bizni mana Skyworld community generalni direktorini boshligini o'sha Yevgeniy Kudryashov i bu tarafdan mana Anatoliy Volkov i o'shasini
Ирина Волкова, Хотунлар Бланыша, Утрогенлар, Мана Утриаптлар, Давай Киллерана, Мана Евгений Кудряшов, Ям Хотунблан, Холас Машу, Асоси, Бошликлардан, Машу, Сезгева Шурасамлар, Улар Блан, Ям Расангечкиамас, Улар Машу, Келя Джек Деги, Яна Хандай Клэб, Шулу Хасану Кучетрали, Кривожлан Тралю, Имкунят Лами Кенгай Тралю, Гди, Машу Мухокама Клэнгенлар, Машу 4 августа 2018 жылда экофестиваль, качон беренчи пассажирларны, юргизгенларны, уша как раз уша күнедір, мұны асосчысы Юницкий Анатолий Эдуардович, Машу элон қылынгенлар, хамсы юборгенлар, иткізіп бергенлар, да? И олар хаммалар, Машу хакекеттен мана экотехнопарк деге, Беларусия, да, шаржа деге, малге ұшырышке, анча көп харакат қылыяптылар. Плюс мана сізге шаржа деге, Бош карышыны автоматик рәвіште, бош карышыны білесізлер, факат біттесіді машинасыны бош карыш гәпеймаз, 10 лап, 100 лап, 1000 лап ұша қоттырджан бош карса болар екен дейм, машу центр управлен диспетчерскі ұшасыны күчәйтір япты, шәкелентір япты. Яқында мен Анатолий Юницкий интервью бергенлер, ұзы асылда сізге қызықарлемеш дейапсізлер ма, плюс-плюс көп көйінлер чаты, да? О, рахмат сізге. О, мен Анатолий Юницкий яқында ұша Дубайдегі хакеда яңгеліклеріні құрылышыны ям, ұшасыны ям бергенлер ұша интервьюда. Қанакаса ұх өзірге акция хакеда ғапыры берсаңыз. Акциялар, неманы яңаны өзірдегі акция хакеда? Бұ как раз оқырыда яңгеліклеріні айтамыған. Асоси пакетлар, нархларыны гапмаз, қанча көп сарма етіклансаңыз, шунча көп рөк сізге конвертируем займ орқали олушыларыны берілады, ұшасыны шахси кабинеті да, қар бітті, сарма екіліпчіларге, ва сарма екілмокчі бұлгенлерге, кем рухатта өткенлер, верификация өткенлер, шахси кабинеті очылады, ва ұшарды етарли малымотыны бор, ұшарге агар кірішіні білмасаңыз, регистрация қылышыны білмасаңыз, ұстозыңыздан сұра, ұсызге қавалысыны, реферал қавалысыны жонатады, и ұшарге кіргенден кейін бемалол акциялар хақыда, пакетлар хақыда, хүджетлар хақыда етарли малымотыны бор, яңгі ликлар ісі, масалан, қанақа имкуниетларыны бор, мана қозыр сізге как раз вебинар оқырда яңгі ликларыны айтаман. 1000 долларлик олсам қанча берады? Хоп, саволыңыз үчін рахмат. Бұны қақыда ям, оқырда ям, шын тұр бераман, месол келтіраман, да, қанақасыны. Сабыр тоқатлы бұлі, мана как раз. Узы асылда шу саволге, сізге таклиф қылдығын инсон устоз деп құсыбланады устозыңыз. Ух, сізге шу малымыт біріші керек. Біз іса қанақа яңгеліклер бұл епті, технология қанақа бұл епті, изботлар, яңгеліклер, мұхым қанақа өзгарышылар болдылар. Бұны қақыдет кәзі бір епті. Пакетлар қақыда малымыт іса, ұстозыңыз еткізі береді шын болақын. Поэтому біз бүгін месол так-так келтірмек чейдім, мана сауылыңыз бердіңіз, так-так мана сізге как раз бұнасы болады ештішіні. Хоп, деме, мана Анатолий Юницкий айткенлер, мана қозыр ұша 4-ші линияда сакста промежуточна опора қылынгенлер, ұша асоси монтаж қылынгенлер, тепедегі торлар қылынса, ұжы біткізады да, құды қоласа, күзда мана яқында еткізіп берілады, ұжы біткізады. Бұндан ташқары мана қозыр сізге көрсетудігі ұрасымларыны, яқында көрсетудігі оны 25-ті пассажирлар үчін, яңге модель пассажирске транспорт үчін қылынгенлер, бұны тезлігіні құды қоласа 150 км сөтіге еткізады. Бұндан ташқары хакикеттен мана RTA білен, The Roads and Transport Authority білен, 2 еллік шартнама тұзылгенлер, и ұшасыны тендірген тәргерлік қылынуты. 30-ті компаниялардан, қозыр мәне 5-ті компаниялар қолдылар, ұша мен 6-ті дедім, мәне 5-ті компаниялар қолдылар, ұшалардан біттесідір бізіке. Құды қаласа, конкурста үтік қолса, демек ұшарды ем шартнама тұзып, әнші қатта ұзок елені ем құрыламыз құды қаласа ұша. Дубайда да. И бұндан ташқары ұзыңыз білесізлер, 15-ші етап еткізі үшін асоси
талап, тизюр дугон, юнилютуны, сертификат утказыш, ушада, амасаны, сыновыны утказышыны, муняхали вактаны бор, ва бунан ташкар, янги моделины ям яхшылантыр япты, и уша шунакаем конят бир яптылар, крыхта пассажирларны, бемалол сыгыштырышы учун, шу моделины кандай кылып богланса буларкен, буны хал кылынмокты. Хам сан узел ям кошулмокты шу янги моделины дейм, мына элон кылынганлар, что кулай бойсун, да, адамларге шахарлар, дан шахарларге иткезе борышын. Мынан ташкары билесизлар, линейный шахарлар, чизма шахарларны ям лоухамыз бор, буны ям худо халаса амалге ашырмокта, и шу шахарлар бір-бірі білан, айнан бізні транспортымыз білан боғланады. Мана біз Дубайге борганымызда шу моделіні, қағатта моделіні көрсетілгенлер, мана бемалу қанака бұйыргізады. Оша көрсетілгенлер қархыл транспорт моделіні ян, трасса моделеріні ян, қанака бұамалге ұшыртырады. Узы асылыда Уоррен Баффет айткен, сабыр тақат баракали. Уруғыны септіңгіз, вақт келгенде, еллар өткенде, қосылыны көріпсіз. Масалан, худдашына қаманы, бізні сармайчылар ян, акциялар бұ, как уруғыларыны сепкеніңізге оқшайды, вақт келгенде қосылыны көрсетеді. Езі өз асылыда, көпірок уруғыларыны сепсаңыз, көпірок файдасыны көрсіз, да? Бір дәнеге ғап емаз бұ, вақт келгенде. Мана уже 14 этаплар біткізді. 14 этаплар атыге 7 ел ішіда шуынча көп нәрсаларыны еріштік. Атыге бітті этап қолды. Шошылыңлар. Узыңыз яма ғархалым сармай тікламадыңыз. Бұл адымы кейін, бұл масачи, қаны-қаны дейм. Бұл саваларыны бошыдан 2014 елді, 2015 елді, 2016 елден берсе бұл арды. Стартап бошыдаги қачон халі шу лоға ғоя сифатыда еді, халі қоғызда компьютерда еді. Хозыр иса шунча ел ішіда мана 2022 елда уже күл білан ұшлап тұрдығын, қызлар білан күрдігінлар, мана шунча көп сізге изботлар уже бергеміз, уже стартаптан ұсып, уже хақиқи жидді халкару лоғаға уже өткеміз. Уже шуна кабуляды мекин, бумасач деп, уже саволларге, уша арзымайды, уша вақт ажаты шубхаланышыны. Хаке кетам, бу бор нарса, бұледыгон нарса. Хозыр факат вақт масаласы. Ульгурасызмы шулу хаге хозыр күшылышыны, йоки 15-й та біткізгенден кейін күшаман деп, қымат нарықтан олышыны кейін ульгурасызмы. Бу ушу савол колды холос. Мені, масала, 5-й этапта, 2015 елда, хали енді мені плакатта көрсеткенлер, компьютерда көрсеткенлер, шуна қақылай лүгде, мені нулевой километр бошлагенлер, хали гені вебинар бошыда сізге көрсеттім көр, біз ям ұшылап тұргеніміз, Анвар әке ям ұшылап тұргеніні ұша, нулевой километр, бошланғыш километріні, шу юлыны. Енді-енді аренда, ге ұша күрегіл, аренда ге ұша, еріні оламыз деп мұхакама қылгенлер. Атыге мәні түксті этаплар болды өтті, шунча көп нәрсілер қылынгенлер. Ревожланыш тез бұл япты, өзгарыш бұл яптылар. Мәні шунча көп фойдасыны факат ұшас, олыш сотыш, орзанрок олыш, күмәтрок сотыш келаджақтан фойдасыдан ташкары. Мәні мейроске, ерсиәткем қолдырышы мүмкінің көнятыны. Узыны компанияям, мәні 73 ешілі көнятларге бергенлер. Қайта, ұнтадан барабар қаматырок соты болынгенлер, яна қайта ұлышларыны, да, компания ұзын ұшына қолгенлер. Кем 2014-2015 елді күшілгенлер. 2018 елді ұшына кәйім көнетеді, да, 5000-ті инвесторларға ұшына кәйім көнетеді. Ва албатта, мұхым мүмкінет, мана дивидендлар сифатыдан фойдасыны ұлыш. Көпірок ұлышлар болса, көпірок дивиденд оласыйлар. Мана яңгі елді Анатолий Юницкий ұлың қылыңгенлер, торта шартнама түзілгенлер. Араб мамлакатларда, осия мамлакатларда. Шу ел охарыда яна 10-та шартнама түзілмокта. Камеда 10-та. Демак, камеда 14-та мамлакатларда 2023 елда құрылыш бошланады. Құрылыш біткізгенде тахминан құрылышыге 1-1,5 ел кетаркен. Демак, фойдасыны мана 2025 елдан бошлап, ұжы сізге чүнтағыңызге, ұлышлар олғаныңызге карап, дивидендлар томчалап-томчалап, ұша шотра шықсыбракамыңызге түшіш бошланады. Нақот кешуні үчін өзгені сабыр тоқатлы бұлышын арзымайды мұн.
Мана масла арабистонда анча коп йиллар давамыда туристлар, халегина мусафирлар бор яптылар, хаджге ташриф буйр яптылар. Уларге кулай юлыны бульсун деп, шуна кайм куниятларны бир яптылар. Шуны оркали мана эксклюзивны шарт намасаны тузылганлар, ушайрдан шу ушасыны эксклюзив дистрибьюторлык факат улар оркали курылыш рухсат булады деп, уша шартнама тузылганлар. Худо халаса курылгандан кийин, анча көп туристлар юргазгандан кийин, көпчүлүк көрөдүлөр ушасыны, фойдасыны. Көпчүлүк эмне сурайапты? Skyrock community нема? Unity Stream Technologies нема? Биз курулмайбыз. Unity Stream Technologies курайапты, уша транспортуну. Unity Stream Technologies масулиятыны синов өткөзүш, лоханы өткөзүп бериш, амалга ашырыш ва көргөзмөлөрдө катнашып дүйнөгө өткөзүп бериш шартнамасын түзүш мана вот такой курулмактабыз, вот такой курулуп болду. Skyworld Community эсе биз ушаларны вакилларыбыз, азоларыбыз, сармоечаларыбыз биз өзүбүз сармая аркылуу шу лоханын Unity Stream Technologies кубатлашыпбыз. Биз курулмайбыз, биз пулуну маблагларыны таминлайбыз. Фаркыны түшүндүңүзмү? Өзү аслыда. Плюс мана неме деген Юскай деп көпчүлүк сурайаптылар. Юскай бу айнан Арабистан Эмираттарында шу лохасыны курулушу боюнча масулияттуу компания. Unity Stream Technologies эсе бу Белоруссияда. Мана как раз Skyworld Community уже Белоруссияга борганымызда, мана уны директорлары билан, бошликлары билан биргеликте расимге түшкөнбүз. Угулумуз билан, угулларыбыз билан, да, мана Кыргызстанга ям мана Кыргызстанлы билан угулларыбыз билан расимге түшкөнбүз, чүнки улар хакыйкатан жүдө фаол катнашыптылар, кубатлашыптылар, жүдө көп сармой шулохага жалп кылыптылар. Якында улар ютуп калганлар ям билетет неме Стамбулга ютуп калганлар марафон челленджми биринчи боскуч утту, хозыр экинчи боскуч. Биринчи боскуч ютупларыны улар Стамбулга этот Турцияга борганлар, хозыр мана расымдарын ям кечирип көрсөтөмүн. Экинчи боскучтагы ютуп калуучуларыны марафон чемпионов деп челлендж да, чемпион челлендж да. Улар Доминикана Латинская Америкага бороганлар. И ким учинчи этот боскычын ютуп калды круизный лайнердан. Так это саяхат кылдылар. Мана ол тутта вакиллар Кыргызстандан Стамбулга борганлар. Узы машу Белоруссияга 16 адамдар борганлар. Машу заводта биз ям борганбыз, экте гурухка бөлдүк, мана 44 кишилерден. И мана Кыргызстандагы вакиллар алохыда борганлар, мана директор билан расимге түшкөнлөр. Узы аслыда мана Белоруссияга борганымызда хакыйкатан жүдө көп нарсалар бизни таасир кылганлар. Ушулардан биттесидир сизге айтмокчуман. Масалан, акума станок уша акума японскийдан илгари икта эди, хозур уже бештесини болду. Уны биттесини нарх да 500 миллион до 500 миң доллар. Биттесидир 800 миң евро турады. Уша шунака кымат баholis танклар узы аслыда факат авиационныйдан военный космический санатыда ишлатылады. Биз ям узымыз лоохамызга курулушу үчүн фойдасыны көрсөтүш үчүн уша заманови технологиядан фойдаланышы үчүн хамысы сифатлы болушу үчүн 5 тасыны сатып алганлар машу заводуна. Поэтому машу хакикеттен, машу сармою карге кетиапты, одамлар шунча коп пулини тиклайды деп, мана джихозларге шунака акума аппарат кымат бульса албатты, шуну пуль уша кайрдан олады, сармойлардан оланады деп. И мана хакикеттен, мана сізге, масла ногуронлар учун моделларыны ям уша шакилантырганыны курсаткенлар, да, янгилаштырганыны, уша одамлар, заказга карап, масалан, кимдирге электр билан фойдалансын деп, кимдирге топливо билан ям фойдалансын деп, агар заказга карап, икки хил моделлерни шакилантырганлар, и уша, агар уша ногурун хоттыржан куль билан башкарышы мүмкин,
Уны этот ойоглар йог бирсе шинака шакилентиргендер. И агар масла ойоглар бор бирсе, кулар йог бирсе, ушаге карапиям шакилентиргендер. Холас, ногороларге бош керишни кулай булсун дип, электромобилларям шакилентиргендер. Алохыда мана хакикаттан шахарли юнибус 25 киши сыгыдыгыны ям курдык. Грузовой юникорн ям ушасыны ям курдык. Юнилайт янги моделины ям курдык. Чироли буялганыны. Мана бу шаржадаги расымларыны. И мана хакикаттан биз мана Белоруссияга борганымызны ям расымларыны ям курсатай деп мана аралаш кылдык. Мана якында ям биз Чорвоке борып келдик. Анвар акены ям балки танисыз. Мана ушам офлайн тагдымотыны ям утказдык. Көпчүлүк уша вебинарларымыз онлайн аркылуу иштепти. Инди табиятыда ям утказалык деп бордук. Ойлави ям бордук. Бемалол сиз ям кызыксаңыз ям Наргиз сапар бизни ям алып кете бериңдер десеңиз, ям сизни ям алып кетишимиз мүмкүн. Мана уша Чорвок давамында Чорвок оромгохуга бордук. Ушарда мана хам дам алдык, хам психологик тренинг өткөздүк, хам бизнес тренинг өткөздүк, хам Роберт Киосакиники молиевий билимни күчөйтүрдүк, анын кэш флоу деген уюнун ям уйнадык 2 марта органышы менен хам очик хавада такдыматтарын өткөздүк, хам мана катерден кемеден ям сафар кылдык, хам ушасын анча көп имкониятларын, хам табиятыда тренинг өткөздүк, хам конференциялда тренинг өткөздүк. Алар анча имкониятларын офлайн тадбирде мана имкониятына катнашышкан имконият бердик да өзүбүз командабызга. Мархамат, сиз ям кушулмокчу бирсаңыз, катнашыңыз мүмкүн. Инде мана хакикаттан өзгөне яңылыктар болду, буну хакыда ям айтып берейлик. Мана Faces of the Future имкониятынын 19 августгача чузулду. Масалан, бүгүн 16 август, яна 3 күн бор. Ушу өзүңүз яңы командаңызга жана эски сармоочуларга буну таклиф кылышыңыз мүмкүн. Агар масалан алар 10 ой давамында $500 пакет пакетиге сармоя кылса, жана бирденеге $5000 сармоя кыртылса, аларга дээрли 500 000 улушуларны берилди. Келечекте билесиздер, IPO-ге чыккандан кийин аны биттен халигинин акциясыны нар номинал нархыны $1 болса, уже дээрли миллионерлер десе болады да, ошо болуп кетедилер. Мана мархамат имкониятлар. Масалан, якында өткөн сапар, качу өткөн жылда шунака имконият борду, вьетнамецлер бирденеге бир канча шунака пакетлер алынган. Хакикаттан бул имкониятдан пайдаланып, анча өзүңүзгө ям, лоюхага ям, келечектеги оюңузга ям анча имконият ушу пайдаланыпсыз да, кылыпсызлар. И яна битте имкониятыны мана марафон челлендж, чемпион челленджини мана хозыр сизге көрсөтөмүн Турцияга борганларны, мына сизде хозыр имконият бор Латинский Америкага, Доминиканага борушуну, муну ям катнашыш өзү аслыда осон, учта даражага имконият берганлар бронзовый даража, кумушли даража, алтынли даража. Мана ким алтынли даража утуп калды, аларга хам дисконт 100%, ушасыны дисконтуну жуда зор ажырып дисконтуну 15-нчи этап биткезиш боюнча сармай кыртылса булярген шу дисконтуну билан ва шу дисконтуну олтта как это команда азаларыңызга ям имкониет биришиге бор. Демак шу билан биргеликте бошка ям имкониет өзүңүз ям урсасыз аларга ям шунака имкониет бирасыз да. Ва машу Доминикана Республикага, Латинская Америкага тикенге борушуга имкониетидир. Бронзовый дараже олышы жуда осон. Узыңыз, масалан, $100 рассрочканы олсаңыз бульды, да? И уша... И икта адамларыны таклиф кылсаңыз, ким янги свежий, ёки балки иски партнерларыны, ким янги рассрочкасыны $100 ойге рассрочканы олса бульды. Жаме мана 10 бал, хар 50 долларли рассрочкага 1 бал берилди. Демак мана өзүңүздө 2 бал, уларда уже 2-дан 2 уже 6 бал. Яна 4 бал кушулсаңыз, уже сиз бронза даражалы болосуз. А бу неме дегенини, сизде имкониет бор, 1 миллион улушуларыны ютуп алышыга имкониетде катнашышы. Бу жуда катта имкониет, хакикаттан масалан.
Поэтому мархамат нашу сына к отношению фойдаланила. Мана масалан YouTube оловчилар, мана сизге курсатаман. Мана Киргизияда олтта одамлар YouTube олганлар, мана Испаниядан, бошка мамлакатлардан мана катнашувчиларни, мана мархамат, мана Алексей Сухадуев, хам мана Франтишек Солар ям биргеликда мана уша катнашяптилар мана. Сиз ям уша одамлар орасида бўлишингиз мумкин иди, агар сал ҳаракат қилганингизда, яхшироқ фаол қатнашганингизда, ёки шу имконият ҳақида эртароқ билганингизда. Биз ўшани шартини айтганмиз. Шахсий кабинетида бунинг ҳақида ҳам янгилик бор эди. Мана ҳозир ҳам айтяпмиз, ҳали кеч эмас, Латинская Америкага боришини ютуб олишини, круизни лайнерда ютуб олишини, масаланда, 100га 1 диктон дисконтини олишинида, поэтому бемалол мана шу имкониятдан фойдаланинг. Масалан мана Халигини Шумбола савол ўзи берди, 1000 долларлик олсам қанча береди? Олсам гап эмас. 1000 долларлик улушлар, как 1000 долларлик сармаи киритилсам шу лоҳага, займ орқали, договор орқали менга қанча улушларни берилади деса бўлади шу саволини. Аслида ҳозир стандарт пакети бўйича 28 мингта улушларни берилади, да? Агар бирданига сармай тикланса 30 мингта улушларни беради. А масалан, ҳозирдаги Faces of the Future олганда бўлса, бу анчадан барабар кўпроқ имкониятга эга бўлади. Яқинда Join 24 эди, ўша 50 до 500 долларли рассрочкага ушарга иктадан баравар кўпроқ ям имкониятини берилган эди. Хабардор бўлинглар, шахсий кабинетида берилган янгиликларни ўрганаверинглар. Шунака вебинаримизда ҳам қатнашинглар. Саволларингиз жавобини эшитиш учун вебинар охиригагача қатнашинглар. Записда ҳам кўринглар. Марҳамат. Агар яна қанакадир саволлар бўлса, марҳамат. Агар саволлари йўқ бўлса, бугундаги вебинаримизни яқинлашайлик. Мана бу ҳам сизга қўшимча расмларни кўрсатдим. Ўзимиз ҳам Беларусияга борганимизда, Худо холаса, нарги вебинарда яна янги расмларни қўшилиб сизга кўрсатаман. Яна қанака янгиликлар бўлса, ҳозир жуда тез-тез янгиликлар бўляпти. Ҳар 2 ҳафта сизга кўрсатиб, уже 2 ҳафта ичида кўп янгиликлар бўляпти. Мана 45 дақиқада ўлгурмасдан 1 соатдан ортик бўляпти. Поэтому ҳаммаларга ким бизни онлайн кўрганлар раҳмат, ким бизни записда ҳам кўрганлар раҳмат. Ишонаман фойдали эди, ўзингизга анча кўп маълумотни олдингиз. Саволлар бўлса, марҳамат, Наргиса апага ҳам тайёрлаб қўйинглар. Меҳмонлар бўлса, янги одамлар бўлса, уларни ҳам вебинарга чақиринглар. Нарги сешанба кечки пайтда Анвар аканики дубликация ҳақида вебинар. Хуш келибсизлар. Бугундаги катнашувчиларга ҳам катта раҳмат. Соқ бўлинглар, омадли бўлинглар, бахтли бўлинглар.